Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар? Алдарыңызда көріп тұрғандарыңыздай Ыбырай Алтынсариннің ең алғашқы ашқан мектебінің макетін жасап алып келдім. Мен бұл макетті жайдан жай жасаған жоқпын. Ыбырай Алтынсариннің 3 топқа бөліп қарастырған әңгімелерімен құрастырдым. Мен бұл мектептің оң жақ қабырғасына тәрбиеге баулитын әңгімелермен үйлесіп тұрған мақал-мәтелдерді орналастырдым. Себебі біз әрқашан тәрбиені оң жақпен бастаймыз. Ал мектептің шатырына адамгершілік қасиетке тән әңгімелермен үйлесіп тұрған мақал-мәтелдерді орналастырдым. Себебі біз әрқашан адамгершілікті жоғары бағалаймыз. Ал мектептің сол жақ қабырғасына еңбекке баулитын әңгімелерімен үйлесіп тұрған мақал-мәтелдерді жабыстырдым. Себебі біз әрқашан еңбекті оң жақпен де сол жақпен де істейміз. Ең алғашқы мектеп ашып, білім ұранын көтерген кел олар оқық деп білім ұранын көтеріп, бүкіл қазақ балаларын оқуға шақырған Ыбырай Алтынсариннің ең алғашқы ашқан мектебінің макетін жасадым.